Алдарыңызда әлемдегі дизайны ең ерекше қонақ үй. Оны қытай инженерлері гранит карьерінде салған. Бұл Интерконтинентал Шанхай Уондерланд қонақ үйі. Ол Шанхайдың орталығынан 50 шақырым жердегі Суйцзян ауданында орналасқан. Оның тереңдігі 80 метр. Қонақ үйдің 18 қабатының 16-сы жер деңгейінен төмен орналасқан. Қытайдағы карьер ішіндегі бұл қонақ үй ерекше туынды. Бұл жерде заманауи жайлылық ежелгі айбынмен үйлеседі. Ал құрылыс тарихы жартастағы әрбір бедерге сіңдірілген. Әрбір бөлме сәулет өнерінің нағыз туындысы. Бөлме терезелері алып жартастарға қарайды. Ал күннің батуы жұмсақ сәулесімен тас бетінде ерекше көрініс сыйлайды. Қонақтар табиғаттың өзі жасаған ерекше амфитеатр көрінісінен ләззат ала алады. Бұл жердегі әрбір тас ежелгі сырларды сақтаушы. Ал әрбір сәт табиғатпен үндесудің ғажайып сезімін сыйлайды. Қытайдағы карьер ішіндегі қонақ үй сіздерді табиғатпен үйлесім тапқан сиқырлы атмосфераға шақырады. Сіз бұл жерге барғыңыз келеді ме? Пікір қалдырыңыз. Арнаға жазылып, лүпіл басуды ұмытпаңыз.